Қазақ қоржыны тағы бір алтынмен толықты. Биатлонның масс стартынан Галина Вишневская 15 шарым шақырымды оңай еңсеріп, мәре сызығын бірінші болып кесті. Доданы тамашалаған әріптесім Азамат Әуесхан сайыстың өтте тартысты болғанын айтады. Оның сөзінше биатлоншылар жарыс жолында жан алысып жан беріскен. Қазаққа кезекті жеңіс сыйлаған Галина Вишневская биылғы универсиадада осымен екінші алтынды қанжығасына байлап отыр. Қарсылас шақ келтірмеген чемпионмен тілшіміз тілдесіп үлгерді. Ол осы қазір студиямен тікелей байланысқа шығып, Алатау шаңғы кешенінен Ақжолтай ақпар айтпақ. Азамат, сүйіншіңмен бөліс, жарыс жөнінде толығырақ баяндасаң. Әнуар, бүгінгі 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиада ойындарын кезекті күні қазақстандық спортшылар үшін сәтті басталды. Галина Вишневская кезекті алтынға қол жеткізді бүгін. Биатлоншы қызымыз нысананы атуда бір рет мүлт кетіп, жалпы 12 жарым қашықтықты 36 минут 15 секундта еңсеріп, одан кейін украиналық және ресейлік спортшы қыздарды басып озып бірінші орынға қол жеткізді. Бағана сайыстан кейін біз одан сұхбат алуға мүмкіндік туған еді, олай болса көңіл күйін алған әсерін және бұл ойындарға қалай дайындалғандығын айтып берсін. Женске жетемін деген сенім болды. Бапкерлер де, жанкүйерлер де маған үміт артты. Сол себепті қарсыластарымнан қалып қалуға болмайтынын түсіндім. Өте қуаныштымын. Өзге елдің биатлоншылары осы алды өге келмес, жарыс тартысты өтті. Бірақ бүгін менің бағым жанған екен. Ал екінші, төртінші орынға келесі қазақстан спортшымыз Елизавета Бельченко төртінші орынға жайғасты. Ол нысананы көздеп атуда үш рет мүлт кетіп, жалпы қашықтықта төртінші болып келді. Бірақ біз оны сұхбат алған кезде ол осы ойындарға қаншалық дайындалғандығын және бұл оның бұл сайыстарға алғаш қатысуы және сол туралы айтқан болатын. Олай болса тағы да тыңдап көрейік. Хороших мыслей было. Бізге жанкүйерлер тарапынан үлкен қолдау көрсетілді. Әлім біткенше тырысып едім. Бірақ жеңімпаздар қатарынан көріне алмадым. Өте өкінішті әрине. Бірақ салымды суға кетірмей, әлі де шыңдала берем. Басқа да халықаралық жарыстарға қатысып, елімнің сенімін ақтаймын. Ал бұдан бөлек қазақстандық биатлоншы қыздарымыз Александра Сасина 13-14-13 болып келсе, Анастасия Кондратьева 15-ші болып, ал Алина Райков өкінішке орай жарыс жолын аяқтай алмай ойыннан шығып қалды. Дәл қазір менің артымда классикалық түрде масс старттан шаңғышы қыздар арасында сайыс өтіп жатыр. Олар 15 шақырымда еңсеріп өту керек. Қазір өзіңіз көріп тұрғандай алдыңғы үштікте Анна Шевченко алдыңғы үштікке енді. Бұдан бөлек сағат 15:00-де биатлоншы спортшыларымыз елдер арасында оларда 15 шақырымға жүгіретін болады. Біз жаңалықтарымызды келесі топтамасында тікелей байланысқа шығып, барлығымен сіздерді құлағдар етіп отырамыз. Әнуар. Рахмет, Азамат. Бүгін сағат 5-тегі шығарылымда сенен тағы да тың мәлімет күтеміз.